Қазақстан әлем бойынша ядролық қарудан өз еркімен бас тартып, қауіпсіз қоғам құруға сүбелі үлес қосып отырған ел. 1991 жылы Семей полигонын жапқан қазақ билігі жер бетіндегі ядролық сынақты толықтай тоқтатуға барынша күш салып келеді. Ресейлік сарапшылар біздің елдің бастамасына осындай баға беріп келеді. 29 тамыз халықаралық ядролық сынақтарға қарсылық күніне орай Мәскеу қаласында Қазақстан елшілігінің ұйымдастыруымен дөңгелек үстел өтті. Жиында қос елдің саясаткерлері ядролық қарусыздану ісіне президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ерекше ықпал етіп отырғанын айтты. Ядролық қарудан бас тартқанымызға бүгін тура 22 жыл. Осы уақыт аралығында еліміз халықаралық қауымдастықты қауіпті қарудан арылуға шақырып келеді. Қазақстан өзгелерге сөзбен емес, іспен үлгі көрсеткен әлемдегі жалғыз мемлекет. После распада СССР в Казахстане были и специалисты. Кеңес одағы тараған тұста Қазақстанда әскери және ядролық бағдарламаны жалғастыру үшін мамандарда қажетті инфрақұрылым да болды. Сондықтан саяси шешім қабылданса, сол кезде әлемде тағы бір ядролық держава пайда болар еді. Алайда президент Нұрсұлтан Назарбаев нақты шешім қабылдап, бейбіт жолды таңдады. Қазір қазақ елінің бұл қадамы көпке үлгі болып отыр. Суретші Кәріпбек Күйіков ядролық сынақтың зардабын жақсы біледі. Полигонның кесірінен бұл өмірге қолсыз келген ол аузымен және аяғымен сурет салады. Мәскеуде өткен жиынға Кәріпбек өзінің 7 жаңа туындысын ала келді. Суретші қазір мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған атом жобасын насихаттауға жан жақты үлес қосып жүр. Поэтому, наверное, это подтолкнуло меня. Мен ядролық сынақтың зардабын көзіммен көрген адаммын. Бұл зұлматтың кесірінен еш кінәсі жоқ қаншама сәби мүгедек болып туылды. Сондықтан мен өз шығармашылығым арқылы полигонның қазақ халқына қандай қайғыға әсірет әкелгенін бүкіл әлемге жеткізгім келеді. Ядролық қарудан бас тартуға әрбір адам үлес қоса алады. Ол үшін қазақ елі бастаған атом жобасын қолдап, петицияға қол қойсаңыздар екен. 29 тамыз Семей полигоны жабылған күн. Бұған дейін тек қазақ еліне қатысты болып келген бұл дата соңғы 4 жылдан бері халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күн ретінде әлем бойынша аталуда. Осылайша қазақ елінің антиядролық қадамы Біріккен Ұлттар ұйымының деңгейінде мойындалды. Алайда түпкі мақсат тіптен зор. Егер Қазақстан президентінің ядролық қарусыз әлем туралы нақты ұстанымы болмаса, барлық ел әлі күнге дейін жанталаса қаруланып, өркениетіміз хаосқа айналар еді. Ендігі кезекте біз барлық мемлекеттердің бұдан былай ядролық сынақ өткізбейтіні туралы түпкілікті келісімге келуіне күш салуымыз қажет. Яғни Қазақстанның маңызды бастамасын жан-жақты қолдайтын уақыт келді. Жиын барысында сөз алған сарапшылардың барлығы да ядролық қарусыз әлем құруға үндейтін Қазақстанның халықаралық атом жобасын жоғары бағалады. Мамандардың айтуынша, бұл мәселеде еліміздің жақтастары жылдан жылға арта береді. Себебі, ертеме кешпе бәрібір әлемде қауіпсіздікті қарумен емес, сабырмен сақтайтын кез келеді. Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеу.